Қазақта көненің көзі, асылдың сынығы, тектінің тұяғы деген сөз бар. Бұл сөз бағдарламаның бүгінгі кейіпкеріне арналып жазылғандай. Біз бүгін Орынша Қарабалинаның жүрек сөзін тыңдаймыз. Қалыңыз қалай, денсаулығыңыз қалай, апай? Қалым жаман емес. Қартайдық, бұрынғы күш жігер, айырылып жатырмыз. Дегенмен де әйтеуір балаларымның арқасында, еліміздің тыныштығының арқасында өмір сүріп жатырмыз. Мына теледидарға шақырғандарыңыз үшін рахмет айтамын. Жетісу өлкесін мен өте жақсы көремін. Өйткені Жетісуда мен басымызға іс түсіп жүрген кезде, репрессия кезінде еш жерге сыймай жүрген кезімізде Ақсуға сыйдық. Бұрынғы Ақсу ауданы, қазіргі Жансүгіров ауданы. Соңғы кетерде Ақсудың суына барып табындым. 10-ші класта оқып жүрдім. Ақсудың суына түсіп тұрып жыладым. Егер Алла бар болса, судың қасиеті болса, мені Ақсуға қайта келіңіздер. Деп жылап келсем, мені іздеп атыр. Крузовойға жүкті тиеп қойған. Жаркентке көшеміз деп атыр ғой. Сол соным дұрыс болды ма деп ойлаймын. Содан кейін, 2-3 жылдан кейін үйім сонда көшіп келді қайтадан. Мен институтта оқыдым. Бітіргеннен кейін Ақсу ауданына мұғалім болып. Ақсу орта мектебінде 4 жыл қызмет істедім. Содан кейін тұрмысқа шығып, оның үстіне Ақсудың жігітіне шығып. Тағдыр қалай, иә? Өмір сүрдім. Енді негізі өзіңіз қай жерден тумасыз? Мен Ырғыз ауданы Ақтөбе облысының тумасымын. Әкеміз халық жауы болып, Қазақстанды басқарған адам ғой, орталығы атқару комитетінің төрағасы болған. 37-ші жылы 18-ші шілдеде ұстап оқысыны халық жауы деп, 38-ші жылы 19 комиссарды Құлымбетов бастаған Троцкий жыл, Зиновьев жыл топ елін Японияға сатқан троцкистер деп, менің әкемді ұстады, сол 19 комиссарды, мынау Алматыда Дзержинский түрмесі болған. Сол түрмеде атып, жұрттың айтуынша, естіген құлақтың айтуынша, бізге жеткен дерек бойынша, атып, қапшыққа салып 19-ын, әр қайсын бір-бір қапшыққа салып, мынау Боралдай деген жер бар мына жерде. Іле ауданына қарасты. Сол жерде жар бар екен, жардан неге тастаған ғой. Орға. Орға тастаған. Орды алдымен қазған. 19 қапшықты жасап, орға тастағаннан кейін үстінен құм үйіп, тракторменен тегістеген екен. Бірақ тракторменен тегістесе, кейбір төмбешіктер төмпейіп қалған. Соны көзі көрген, сол қапшықты тасыған жігіт, ол сол кездегі Алматы облысының басшысы Шақпақ Артықбаев дегеннің жүргізуші екен. Шақпақ Артықбаев жүргізушіден бір жеті айрылып қалған ғой, қайда кеткенін білмейді. Қазір мына айғайлап жатқан кез Құлымбетов бастаған топты құрттық, атылды деп айғайлап жатқан газет біткен, шулап жатқан кез ғой, водитель жоғалып кеткен. Жаңағыдай жермен жүрген ғой, водитель алып кеткен ғой. Водитель алып кеткенде алып келіп, водительдің айту бойынша, жүргізушінің айту бойынша, сол Дзержинский түрмесіне келген кезде көзімді байлап қойды дейді. Отыр, тұрып кетпей. Содан жаңағы алдымен ана өлікті алдық дейді неден. Қаптарды алдық дейді. Оны мен екенін білмеймін дейді. Дзержинский түрмесінің жанында бардық, көзімді байлап қойды. Жүр дейді, жүрем. Ана неге келдік, Борандайға келдік. Отыр дейді, отырам.
Сосын сол багажник бір ашылмай қалды дейді. Сол кезде айғайлап багажник таш деген анау. Багажник таш автоматически анау үйреніп қалған ғой, багажник ташқаннан кейін қолымен ана жақ жүкті алмақшы болғанда қапқа қолым дейді адамның денесіне. Сөйтіп мен 19 рет алып, 19 рет барып, 19 рет қайттым деген. Онаны шақпақ арықпайып қайтып атыр ғой. Бірақ мені өлтіреді, ешкім айтпа деген. Дейді, содан кейін олында алып кетті ғой. Шақпақ арықпайыптың кереметтігі ол сол жерді көрсет деп, бір түнде бір қаскелінге бара жатқан кезде сол жерді көрсет деп әдейі. Кешке жақын барып, көріп кеткенде кіріп шық қойып кеткен. Ерте ме кеш пе ұрпақтарды айтарымыз деген. Сонда белгі қойып кеткенде бе, кетіп қалған ол Артықбаев та сотталып кетті. 10 жылдан кейін 28 жыл қайтып келеді ғой. Қайтып келгенде іздейді. Ұрпақтар бар ма екен деп. Сонда Есқарайып деген республиканың прокуроры болған. Осы 19-ның ішінде атылып кеткен. Соның баласын табады Марат деген. Телефонда істейді екен, қазір жоқ Маратта. Сол Маратта барып көрсетеді, мына жерде сендердің әкелерің жатыр, ұрпақтары болса айтыңыздар деп. Сол Мараттан бізге жетті. Жаңағы сонда 19-дың да аты жөндерін түгел біледі ғой. Иә, ол газетте шықты ғой. 19 атылды деп, егемен социалист Қазақстанда шықты ғой. Оны ол жерде зерттейміз деп айғайладық. Зерттеп берсін, бастауып берсін деп. Өйткені бұл жылдары ақталған еді ғой, иә? Ақталған. Біз айғайлап тұрып, ескерткіш орнатыңдар дедік. Сосын енді сол бізден құтылу керек, ескерткіш орнатамыз деп облыстың басшысы да келді. Аудан Ілеге қарайды ғой, олар да келді бізге. Соны ескерткіш орнатамыз деді, біз айттық 19-ға 19 тұмбы қойыңдар аты жөнін жазып дегенбіз. Ол емес, барсақ үлкен тастыр, ашаршылыққа деп, сосын Байтұрсыновтардың сүкіреті тұр. Ескерткіште ашаршылық деп жазылған, неге бізді алдайсыздар? Осын Байтұрсынов, әрине біз Байтұрсыновты сыйлаймыз, бұл жерде Байтұрсынов жатқан жоқ. Бұл жерде 37-19 комиссар жатыр. Сол жерге әлі айтып жүрмін, менен басқа ұрпағы қалған жоқ. Тарих институтына да айттым, сөйлеген жерінде де айттым, Ақтөбеге барғанымда да айттым. Ол кезде Сапарбаев әкімет 19 енді кеттім осыменен, із-түссіз. Неге шет елдерде өзінің әрбір адамына бағалап, әрбір өліктерін сыйлап отырады, тақта қойып, ескерткіш орнатып жатады. Мына 19-ға біз неге үлкен бір комплекс жасамаймыз. Ол тарихи орынға айналу керек қой. Неге біз совет үкіметінің кезіндегі ақтаңдақтарды дұрыстап ашып айта алмаймыз деген сөздерді айтып жүрмін ғой. Мен әлі осы уақытқа дейін менің сөзім ол далада қалып жатыр. Апа, енді айтыңызшы, біз енді кеңес кезін жарайды түсінеміз, иә? Ол кезде жаңағы қылышынан қан тамған сол бір қанға құмар кезең деп айтайықшы, қазақты жоюдың арнайы бір жобасы жүрген болар, иә, соны мойындамай отырмыз ғой, жүрген шығар, иә. Жоқ, жарайды, ол кезді түсіндік. Бірақ тәуелсіздік алғалы бері де міне 30 жылға аяқ басып келе жатырмыз ғой. Қазір бізге не кедергі деп ойлайсыз? Айналайын, кедергі көп қой. Мойындамайды ғой. Құлымбетовтің бір кітабын зорға деп, мәдениет министрлігі зорға деп шығарғанбыз, 25 жылға байланысты мақалалар жиынтығын. Екінші, архивтегі материалдарды жинастырттық. Бір жыл отырып архивтің қызметкерлері материал жинады, 750 беттік. Сол әлі шығарылмай жатыр. Бар, бірақ. Бар. Қолда отыр қазір. Архивте енді мен жақын арада тарих институтына бердім, шығарып береміз деген. Тарих институты қазір спонсор таба алмай жатыр. Ал енді өзіңіз ойлаңыз. Басшысыз, президентсіз министрді айта аламыз ба біз? Ерекше бір қызмет атқарған айтармыз министрлерді. Құлымбетов әлі тарихтан орын алған жоқ, әдебиеттен орын алған жоқ. Ал мемлекеттің басшысы жай ғана басшы болған жоқ Құлымбетов. Өзі жалпы мұғалім Құлымбетов. Орыс тілі мен әдебиеттен сабақ берген.
Совет үкімет орнағаннан кейін сол орысша білетін адамдар керек болды, сөз өтетін адамдар керек болды. Содан бастап ол 18 жылдан бастап басшы қызметтер атқарған адам, әсіресе 22 жыл мен 23 жыл Ақмола губерниясын басқарған адам. Ақмола губерниясын ол кезде мынау Павлодарыңыз, мынау Петропавлыңыз, мынау Қарағандыңыз, мынау бәрі Ақмола губерниясына қарайды. Ақмола губерниясына 2 жыл қызмет істегеннің өзінде қаншама қызым дүние жасап кеткен. Ол жазылды. Одан кейін халық шаруашылығын кеңесінің басшысы болды. Жоспарлау комитетінің басшысы болды. Сонымен бірге халық комиссарлар советінің орынбасары болды. Ал бірінші орынбасары болып 30-шы жыл менен 35-шы жылдың алдында болды. Арасында болды. Одан кейін барып орталық атқару комитетінің басшысы болды. Яғни ол кезде мемлекеттің басшысы күшті болатын партия емес. Партия кейін ғой күшейген. Мемлекеттің басшысы государство. Үкімет бар, мемлекет бар. Үкіметтің емес, мемлекеттің басшысы болды ол кісі. Одақтас, Қазақстанды одақтас республика айналдырған сол кісінің тұсында. Қазақстанның жаңа декадасының өтіп жүргені сол кісінің тұсында. Енді бір сұрақ қояйыншы. Енді тарих факультетін таңдағаныңыз осы тарихтағы ақтаңдақ беттерді ашу мақсатында ма еді? Жоқ әлде қай жерде жаңағындай орын бар соған барам дедіңіз? Мен түсіндім. Мен басында заң институтын таңдадым. Заң институтына оқуға түскіңіз келді. Оқуға түсім, әділеттік орнатам деп жүрмін ғой мен. Сонда кейде айтатын менің өмірім өтірік қой өзі. Өзіңіз де әңгімеңізді айтып отырсыз ғой, менің өмірімнің бәрі өтірік қой деп. Негізі ол формальды түрде дейміз ғой. Формальды түрде өтірік болғанмен, бәрібір сіздің жүрегіңізде бір шындыққа жету жолындағы бір күрес бар сияқты. Енді ол күрес әлі күнге дейін. Әлі бар. Енді кезінде бұл кісі 58-ші ақталынды. Нақтауға Кәрін Қазбаев қатысты, өзі жоғары жаққа бәрін жазып отырды. Сөйтіп ол ақталынды. Бірақ ақталынған мен жаңағыдай ол кісінің аты аталмай қалды. Сосын айтатын еді, 100 жыл болсын, 100 жылдықта мен белсесіп кірсем деп. Сосын қызметті соған қарай жібермеді ғой. Кәкімжан Қазыбаевтың қызметі Құлымбетті ақтауға болмайтын еді ол кезде. Айтып жатқан менен жай сөз еді ол кезде. Және Құлымбеттің материалдарының бәрі Москвада, оның әлі алғызған жоқ қой. Москвада. Қазір енді барса болады дейді ғой, немен алуға болады дейді. Мен оған құдіретім, күшім жетпейді енді. Ал енді 100 жылдыққа кәкең болмай қалды. Соны дегенмен 100 жылдығын азаматтардың көмегімен өткіздірдім. Енді ана архивте отыруға ол кезде шамам келген жоқ. Соны енді кейін ана обалдардың егер азаматтарға айтып жаңа кітаптарын жасаттырып, шығартып жүруге соған үлес қосып атырмын әйтеуір. Ол жаққа бара қалсам кім біледі енді. Бетім ашық болады ғой деп ұзақбайға біраз жұмыс жасап жатырмын. Бірақ ол 100% жұмыстың 25% ғана жасап жатырмын. Жаңағы айтқаным әлі орындалмай жатыр. Орындалады апай. Өйткені мына уақыттың өзі біз қазір мысалы 30 жылдық қой тәуелсіздігімізге, енді кеңестік кезеңнің уымен уланбаған ұрпақ өсіп келе жатыр да, олар міндетті түрде тарихтың ақтаңдақ беттерін ашады, және де осындай жаңағы әділетсіздік жасалған тарихқа әділетті парақ орнатады деген ойдамын. Айтқаның келсін, ертең жастардан күтемін. Менің өзім алдымнан 5000 оқушы отты ғой. Иә, енді мына жерде Әбіш Кекілбаевтың бір сөзін оқығым келіп тұр. Мамыражай жайма шуақ кең пейіл Кәкімжан аға ызғарлы кезеңдерден кейінгі рухани тоңды жібітуге ерекше қайраттылық танытты. Әдебиетімізде, қоғамдық ойымызда, әлеуметтік көңіл күйімізде өшпес із қалдырды деп түйіндегені де. Көз көрген адамдар Кәкімжан ағаны ұлтты үшін, ұлттық құндылығы үшін адал қызмет еткен жан деп айтып жатады. Ал жалпы ол кісі үйде қандай еді? Менің бақытым болды. Бұл азамат, мен 33 жыл мен бірге өмір сүрдім. Әр күніміз, әр минутымыз бақыт еді. Үйге келгенде ол кірісімен ақ уже үйдің іші
қуанышқа бөлетін. Балалар айналасында жүрет. Балалардың сабағын мектепте жүргенде қарайды ғой, сонда үлкен жұмыста жүрсе де, дінемліктердің өзі қол қойып, кейде мынау секретар болғанға дейін олар анандай үлкен қызметте жүрсе де, мектепке ата-аналар жиналысына өзі барады ғой. Өзі барып, ата-аналардың не председатель болып кетіп, кейде мен ренжімайдым. Председатель болма. Оның мүшесі бол, сосын сөйтіп көмектесті. Сон келгеннен кейін тағы да мені мүшесі етіп қойды дейді. Мен бере ана көмектесетініңді көмектес деймін ғой енді. Ол кезде науда жоқ, науда жоқ мектепте оларға көмектесіп жібереді. Бұл жақсы әке болды ғой балаларына, ондай әке жоқ. Біз керемет қызметкерлерді көріп жүрміз ғой. Баласын тәрбиелей жүре алмай жүргендері бар ғой балалар. Ал маған айтатынды, есіңде болсын, балаң ауланың баласы, көшенің баласы болып кетпесін, сол жағына көңіл аудар деп қоятынды. Міне үйде ол балаларын өзінің жүрісі менен, өзінің әдемі әңгімесі менен сонымен тәрбиеледі. Осы әңгімелердің өзі балаларға сабақ болды ғой. Қайтыс болып кеткен Нұртасын Москвадан аспирантурада жүргенде студент болды ғой, сияқты хат жазады. Біздің үйде қатынды айтады, біздің үйге келген қонақтардың ішінде мен мас болған адамды, арақ ішкен адамды көрмеппін ғой. Мама, Москвада да арақ ішетін адамдарды көріп, мен жағамды ұстадым. Қалай құтылуға болады? Мен арақ ішкен адамды көрмеппін деп жазады. Енді бірде жазады, мама, папа, рахмет сіздерге. Мен қонақтар келгенде әңгіме тыңдап билеп кетеміз ғой. Біріне бірі өлең шығарып қояды ғой, кәкең өлең шығарады жұрттың бәріне. Сосын билеп кетеміз, әңгіме, ән айтып жатамыз. Соларды көріп өстім ғой мен, сағынып жүрмін соны деп жазатынды. Сондықтан балаға өте мейірімді әке болды. Оқысының жаны жақсылықты жасайтын адам еді. Бойы содан жаралған еді, жақсылық жасауға тырысып тұратынды. Балалар шы? Балалар қай салады? Ойбай, балалар енді қызым менің. Архитектор, дизайнер, әкесіне берген уәдесі бар еді. Ол екінші класстан баса француз тілін оқыған қызым. Сонда әкесі мақтанып айтып отыратынды. Кейін мен Парижге барам, нәтайым менен. Сонда Парижде мен сақал қойып, қолыма таяқ ұстап, шалқайып жүрем, қызым переводтап жүреді деп армандайтынды. Бірақ кәкең жете алмай кетті, ал қызым әкесі өлгеннен кейін мен қайтсем де Францияға барам деп конкурстан өтті. Барды ма? Е, барып, 94-ші жыл, 2 жыл тұрып қайтты. Сонда Рен университетін бітірді, экономика университетін бітірді, сөйтіп шетелмен байланыс жасады. Одан кейінгі Нұртас деген ол менің өте бір керемет бала еді. Атағы шықты, Москвада бітірген, хирург. Мен ғана жылағаным жоқ, жұрт жылайды осы уақытқа шейін әлі. Қанша адамды, 30 мың адамды құтқарған адам ғой. Ол жөнінде бөлек әңгіме ғой. Бірақ енді ол кетіп қалды ертерек. Одан кейінгі бала мынау енді алаш групп, холдинг алаш группасын басқарып жатыр ғой. Құдайға шүкір. Бақ саласында. Жалғыз ұлым қалды иә. Журналист еді сол. Әкесінің жолымен кеткен осы. Қазір каналдары бар деген сияқты каналды осы жұмыстарды атқарып жатыр. Тенгри News бар. FM жұлдыз бар, Тенгір радиосы бар, Массагет деген тағы сайттар бар, қазақша. Сондай жұмыстарды атқарып жатыр. Түсінікті. Апай, сізді Бауыржан Момышұлының бірінші келіні деп атайды ғой, неге? Өйткені Кәкімжан Қазыбаев университеті екеуміз қатар бітірдік. Мен қыздар еншісін бітірдім, ол қазгуді бітірді. Журналистика факультетінде оқып жүргеннің өзінде 3-ші курстан бастап Лениншіл жастар жұмыс істеді, литра работник болып, әдеби қызметкер болып. Содан кейін Лениншіл жастар қалды ғой. 52-ші жылы Лениншіл жастарға келгенде сол жерде Баукеңнің бәйбішесі Жамал апам машинистке істейді екен. Жамал апамның Бақытжан деген баласы бар. Иә. Жалғыз 43-ші жылы туған. Соғыс біткеннен кейін Баукең әлі қайтпай жатыр, Калининградта офицерлерді оқытып жатыр.
Сонен бөкінгі ренжіп қатшы зады ғой, жамалапым. Жүрттің бәрі қайтты, сен қайтпайсың, балаңыз дейді, не аға жоқ, не әке жоқ. Қазір ұжы талай жасқа келді, көшенің баласы бөк кетеді ол бала. Сонда айтқан екен, сен өзің жастар газетінде істейсің. Сонда бір жақсы жігітті алмайсың бала қалып. Соны естіген екен, сонда қат жазған екен жамалапан бір күні, кәкен айтады ғой. Ай, кәкен жан, айналайын, сені бақылап жүрмін мен. Арақ ішпейсің, білімдісің, ай, менің балама туры келіп тұрсың ағалыққа. Сен бастықпын деп шіренбесең, менің екі бөлмелі үйім бар. Соған кесеш бақытжанмен жатасың, бақытжан аға болсаш, бәукен қарсы емес деп. Содан төрт жыл сол кісінің үйінде тұрды. Содан Жамал апам кәкеңді қара бала деп, өз баласын сар бала деп атаған. Бәукен келгеннен кейін сол атпенен кәкең қара бала болды, өз баласы сар бала болды. Сөйтіп мен сосын кәкең үйленемін деп рұқсат сұрап, ғанда айтқан ғой, алыстағы қызда не шаруаң бар сенің? Қимайтындай не бар ол қызға? Осы жерде айналаңда толып жүрген қыздардың біреуін алсайшы айналайын ауды. Жоқ деп ұлықсат алып келдім деп кәкен келіп, сосын айтқан үйге түсір, біздің үйге түсір, менің келінім болсын деп. Мен сол үйге келін болып түстім. Бірақ бәукен маған айтты, сенің әкеңді мен білем. Сен менің оның үстіне қызы бәукеннің бақытжаннан бұрын қызы болған ол өліп қалған. Қызым орнына қыз бол деді. Мен сені келін деп атамаймын деді. Ал Жамал апам келін деп атаймын деп ол отырып алды, бірақ орынша дейтінді. Сосын Бақытжанға мені жеңеше дегізді. Апай, енді айтыңыз, бағандан бері сіздің өмір тарихыңызды өз аузыңыздан естіп отырмын да. Онда бірде жаңағы мұңайып, бірде қуанып әңгімеңізді айтып отырсыз. Жалпы енді қарап отырсам, өмірде жаңағы қиыншылықты жеңген кездеріңіз көп болыпты. Онда қиыншылықты екінің бірінің басына бермесін, бірақ сіз сияқты жеңу үшін жігерді қайдан алады? Сіз жалпы қайдан алдыңыз жігерді? Қазақта қорқақты қуа берсең, батыр болады дейді ғой. Сен халық жауының қызысың деген кезде, ал не істейсің деді. Алғаш кезде жылайтын біз. Міне сондай кезде қарсы тұрдық біз. Мен өз басым қарсы тұрдым. Жігер ол қаннан беріледі. Жігер қаннан беріледі. Адамның қасиеті де бәрі де қаннан беріледі. Білімділік білім болу керек. Біліммен ғана жеңем деп ойладым. Өмірде өкінішіңіз бар ма? Өкінішім кәкең ерте кетті ғой. 60 жасында кетіп қалды, балам 53-де кетіп қалды. Нағыз халыққа атағы шығып келе жатқан кезде кетті. Өкінішім кәкең өзінің шығармаларына өзі ие бола алмай қалды. Бастық болған кезде шығармаларын таңдамалы шығармаларын шығара алмады. Ұят болады ол кезде. Енді жылап еңіреп соны шығаруға мәжбүр болдым. Талай жыладым ғой. Одан кейін ол азыдай ұл кетіп қалды. Ұлдың 53 жасында аяқ астынан кетіп қалды. Осы өкінішім менің. Енді бүгін мына сиясы әлі кеуіп үлгермеген ұстаз жүгі ауыр қиын қызық деген кітабыңыз жарыққа шығып отыр екен. Құтты болсын дейміз. Себебі жалпы саналы тәрбие мен сапалы білімнің ұстаханасы бұл мектеп қой. Сондықтан бұл кітабыңыз қандай мақсатта жазылды, не туралы жазылды, осы туралы қысқаша айтып өтсек? Мен 57 жыл үздіксіз сабақ бердім. Жай сабақ беріп қойған жоқ, мектептің бүкіл іс шарасына қатысам. Мақсатым алдымда отырған оқушыларым сабақтан тыс уақытта қалай жүреді екен, қатысам екен. Кейбір оқушылар енжар болады. Ананы да жаратпайды, мынаны да жаратпайды. Сондай оқушылар қалай жүреді екен. Мектептің іс шараларына қатысам екен. Сосын мұғалімдердің ішінде де енжарлар бар. Жүрдім бардым, жүретін мұғалім бар. Әрине мен өзім сабақ берген кезде директордан бастап айтып отыратынмын. Келесіз бе сабаққа? Дұрыстап киініп келіңіз. Бірақ біздің мұғалімдеріміздің бәрі жақсы жүреді, бар ішінде.
Балаң менен жұмыс істегісі келмейтін, келіп кеткісі келіп, зарплатын алып кеткісі келіп. Сондықтан сол енді мынау оның үстіне Кәкең, әңгімемді айтып отырамын ғой. Кәкеңнің кереметтігі менің қызметімде не істеп жатқанымды айтқаным жақсы көретін. Соның жұмысы ауыр болса да, менімен өзіңде не болып жатыр бүгін? Мектебіңде не болып жатыр? Сен қалай болсалай менің атымды пайдаланба, пайдаланбайтыңды білемін. Өзің беделің үшін күрестейтінді. Сондықтан мен алаңсыз мектепте жаңағы барлық іс-шараларына қатыссам, тәрбиеші қандай, мұғалім қандай, қайсысы дұрыс жұмыс істеп жатыр, қайсысы баланың тілін тауып жатыр, қайсысы балаға әділетсіздік жасап жатыр. Ата-ана да кейде балаға әділетсіздік жасайды, мұғалім де жасайды әділетсіздік. Кім оны қорғайды? Мұғалім қорғау керек қой. Ал нашар бала болады, оны мектептен шығарып жіберсең, ол қайда барып түзеледі? Жоқ, оны бізге түзеу үшін берді ғой. Ата-ананың қолынан келмесе, сен түзе. Сондықтан менің бар ойым осы болды мінекей. Одан кейін көріп жүрмін, республикада мақала жазып, айғайлатып жатқан ешкім жоқ. Неге енжар мұғалімді жазбаймыз біз? Неге біз ана класты ұстай алмайтын мұғалімдер бар? Неге класты ұстай алмайды ол? Неге класқа кіргенде балалар шулап жатыр жан жағынан? Неге ол сабағын тыңдата алмайды? Өйткені ол білім аз. Оның үстіне бос сөйлейді ол. Ол бала мен тіл табыса алмайды. Кім осының бәрін айту керек? Демек, мына кітаптың ішінде? Бұл кітаптың ішінде педагогикаға не керек, педагогтарға не керек, тәрбиеші қалай жұмыс жасау керек. Өзім тәрбиеші болдым ғой, соны жаздым. Бала менен қалай тіл табысу? Баланың психологиясы менде қалай жұмыс жасау керек, барлығы бар. Бәрі, бұны мен саған айтайын. Бұл пікір жазды, профессорлар пікір жазды ғой бұған, соны да жазды. Бұл педагогикалық поэма деді. Бұны енді мұғалімдер қай жерден алынды? Мұғалімдер алам десе, рахым, баспа бар ғой. Баспаға хабарласуға болады. Болмаса, маған хабарласса, мен оны, маған өзім мен хабарласса, бәрін реттеп, жеткізіп беретін жерге жеткізіп береміз. Бұл кітап 500 данамен шығып отыр. Министр қолдаса, оқулық ретінде мектептерге жіберуге болады деп отыр. Рахмет апай, әңгімеңізге. Енді біздің бағдарламаның дәстүрлі сауалы бар. Өмірлік қағидаңызды, жүрек сөзіңізді тыңдасақ деген. Ұстанымыңыз. Ұстаным мен әділеттік қой. Өмір бойы әділеттік үшін күрестім. Барлық жерде әділет орнаса деймін. Қаншама адам әділетсіздік көріп жатыр. Соларды көргенде, естігенде, қазір менің қолдан ештеңе келмейді. Мен бұрын жолдасыма айтып, көмектестер етінмін. Ал қазір әділетсіздік көріп жатқан қанша адам бар. Енді бейбітшілік болсын. Біздің мына туымыз мәңгілік болсын. Осы егемендігімізден ажырамауымыз керек, егемендігімізді сақтауымыз керек. Ал егемендігімізді сақтау үшін мектеп мұғалімдердің үлкен үлесі бар ғой. Алдында отырған бала, ол келешектің тұлғасы ғой. А келешектің тұлғасына лайық білім беру керек мұғалім. Және өзі тұлға болу керек. Рахмет апай, бүгін бізге арнай уақытыңызды бөліп, әдемі әңгіме өрбіткеніңіз үшін, соның ішінде тарих туралы тереңнен тербегеніңіз үшін рахмет айтамыз, сізге алғыс айтамыз, аман жүріңіз әрдайым. Ал құрметті көрермен, мен өздеріңізбен алдағы бағдарламада қайта қауышам, амандықта жүздесейік. Орынша Жолмұратқызы Қарабалина Қазыбаева 1932 жылы 7 қарашада Ақтөбе облысының Рыз ауданында туған. Орта мектепті бітіргеннен кейін 1948 жылы Алматы қаласындағы Қазақ қыздар педагогикалық институтына оқуға түседі. 1952 жылы тарих факультетін үздік бітіріп, ұстаздық жолын Алматы облысы Ақсу ауданындағы орта мектепте тарих пәнінің мұғалімі қызметінен бастайды. Кейіннен мемлекет және қоғам қайраткері болған Хакімжан Қазыбаевқа тұрмысқа
шығады. 1956-59 жылдар аралығында газет журналдар редакциясында істейді. 1961 жылдан қазіргі республикалық мектеп-интернатында тарих пәнінің мұғалімі қызметін 57 жыл атқарып келді. Ұстаздық озық қызметі жоғары біліктілігі қоғамдық ерен еңбегі үшін 1968 жылы Қазақ КСР оқу ағарту ісінің озық қызметкері, 1983 жылы КСРУ ағарту ісінің озық қызметкері атанды. Білім және ғылым министрлігінің бірнеше съездерінің делегаты, 1998 жылы Қазақстан Республикасы президентінің жарлығымен Қазақстанның еңбек сіңірген қызметкері құрметті атағына ие болды. 2018 жылы еңбек ардагері медалімен марапатталды. Орынша Қарабалина педагогтар өмірінен сыр шертетін ұстаз бақыты, ұстаз жүгі қашанда ауыр, өз өмірі туралы тағдыр жүрек сыры кітаптарының авторы.